Assalamu alaykum armasızlar, kurmetli körermenler, vatandaşlar, iyi jaksılar. STV Channel Ambebapto YouTube anası bugün Türkistan qalasındagı Kepter Bazar aldına kelip oturmuz. Barlığı körermenler üçün Kepter Bazarda da sürüp ötseniz degen bir ısınıstar bolgan. Sonuqtan da bugün 28 Nauruz 2021 yıl aptanın jeksenbisi. Sizlerge bir mälimet bolsun, ar aptanın jeksenbisinde Türkistan qalasındagı avtovokzal Altın Bulak Kötelme Sauda Bazarının mağında Jene Aftabazar Aftabazar'dan mağında Bu Aftabazar kaj yerde deseğinizdir Kızılorda Trastasın boyunda ondalaşkan Son janında son aulasında Mine Aftanın Jeksenbisinde Kepter Bazar Jumuş jasap jatır Sizler üçün Kazso Kepter Bazar'ın işine bağırıp Bağaların birge köretin bolamız Bizden arada alıstamağınızdar Biz sizler üçün Arkaşında kizmet jasay beretin bolamız Көрермендер Кептер базарға да келдік. Көгершіндер Кептер базары Түркістан қаласындағы. Аптаның әр жексенбісінде жұмыс жасап жатыр. Келушілерге есігі ашық. Міне біз бірінші түсірілімізді бастадық. Міне кептерлер неше түрлі, әртүрлі кептерлер келген бүгінгі базарда. Мына бір кептерді тарсырып кетейік. Бағасы қанша деп отырсыз кептер? 3000 теңгеден ба? Парода сандай простой. Чубаты. Чубаты. Та қандай мінездемелер бар бұл кептер? Сағаттап, бұндайлар ұшқыш болады. Ерекшелігі? Ерекшелігі аяғында балағы бар. Аяғында ғой ерекшелігі. Мойнында, шуында бұның ерекшеліктері. Бұндай кептерлердің. Мінеке көрермен. Иә, міне көрермендер. Әрбір кептердің әрбір кептердің өзінің ерекшеліктері бар. Соған қарай айтып жатыр. Бағалары да соған қарай жараса. Бағасы 3000 теңге деп отыр. 3000 теңге. Келісім бар. Бұл еркек пе, ұрғашы ма? Бұл ұрғашы. Ұрғашы. Ұрғашы кепті. Ағам, ұрғашы болады. Мінекі домалақ тордағы қар үтектес торға ұқсайды екен соның ішінде кептерлерді көрсетіп кетейік кептердің қандай түрлері бар ішінде белый шалғар жиган жүк красный жиган белый чубат белый докшибей красный докшибей красный простой красный докшибей ақбас Ақбас әртүрлі иә? Бұлардың бағасы да әртүрлі ма? Иә. Тарымен ғой бәрі, жұбымен. Ана 3000, 15, ана 5000, аналардың 1000, тарымен 10, мынау мына шалқар. Аналардың да жиған бар, көлегелерім. Шалқар парымен қанша? 5000. 5000 теңге. Шалқар парымен 5000 теңге. Анау жа 10000 теңге қайсысы? Ақ түсті ма? Мына ақ түсті. Парымен 10000 теңге. Бұл қандай пародас? Белый. Белый пародасы 10000 теңге. Мынау қанша дедіңіз? Мынау простой мен дұқшыбей пара 15, анау бір үштік. Красный 15, мынау самка ақбас 5000. 5000 теңге. Мына кептер сүйер қауым өздеріңіз кептерін түр-түстерін білесіздер деген үміттемін. Бірақ бағаларын айтып жатыр, сіздерге бір мәлімет. Басқа облыс, басқа қалалардан алыстағы ағайындар базарға келе алмай жатқан ағайындарға міне мәлімет. Кейбір жерлерін біз ажыратамай жатсақ кешірім сұраймыз. Чубатылардан шыққан ба, өзінен шыққан ба? Әкелесің ба? Иә. Пародасы қандай бұл? Ақбас. Ақбас. Соч, соч дейді.
Ақбас, осы гүл сары. Бұның жаңа басы ақ болғаннан кейін ақбас дейді ме? Ақбас. Рахмет, мәліметіңізге. Болды, болды. Саудаңыз болсын. Аға. Мына бір кептелерді көрейік. Неге сіз? Қанша деп отырсыз бағасы? Міне кептелер парымен 10 мың 15 мың теңге дейді. Көрінісі ерекше көрініп тұр. Балапан алдыңдар ғой дейді. Parodası kandı yıkın lan. Ha, ne var? Haydi ver hadi var. Siz yiyiniz de siz içi var. Al. Kesta siz içi var. Al, ver. Kandı dediniz? Kesta siz içi var. Dokşu içi var. 10-15 mi para? Para 10-15 mi denge? Oradan da мінекей мына тағы да бір кептел түрлеріне келдік. Айтып жүресіз. Мынау стеклянный дейді, стеклянный дейді. Мынау аққой екі жақ, сол жақтағы. Иә, мына екеуі стеклянный. Мына қарақұйрық дейді, мынау чинный дейді. Чинный дейді. Үш түрлі парод бар ғой. Иә, иә. Бағалары қандай бағалары? Айтып жүр. Әртүрлі ғой енді. Қайсысы? Мынаты 8 мың деп тұрмын. Пар ма? Пар. Пар мен. Мынау 3 мың, 3 мың. Иә, мінекей көрерменде мына пар мен 8 мың теңге, мынау данасы 3 мың теңге дедім. Кептелерді қатарымен түсіріп жатырмыз. Тағы бір кептелер түсірейік. Мына ерекше кептелер, бағана түсірген кептелерден де әрбір кептер әртүрлі болып көрінісі бізге әртүрлі көрік беріп тұр. Сондықтан кезек-кезек түсіріп жатырмыз. Мына пародалар қандай? Мына екеуі белдокшы болады. Ана ортасында екі ақ. Ортасындағы темно-сизи, арқысы светло-сизи. Светло-сизи. Шоколадный әр бурый деп атай береді. Бурый деп айтады, шоколадный бурый. Бұл бағасы қанша болады? Бағасы бергі жақтағы ағы 15 тұрып отыр, марқысына 10 тұрып отыр. Данасы 10 ғой, иә? Иә. Данасы 10, мына 15. Иә, бер жағы. Мына ортада тұрған темно-сизи деген 10 тұрып отыр, арқысына 30 тұрып отыр. Мына 30 мың теңге ғой, иә? Иә, 30. Мынау шоколадный? 1 теңге ғой. 1 теңге. Ал енді мына бағалары әртүрлі екен, ерекшеліктері қандай бір-бірінен? Ерекшелігі онда әке шешесінің қаны мықты, бұларда да пружинка игровой деп бөлінеді ғой енді. Иә. Кептерде бөлінеді әртүрліге. Олар қазір пружинка арқысы 30 деп отырған игровой пружинка. Игровой пружинка деп айтылады. Шымкентте өткен выставкада бірінші орын алған әке шешесі. Қаны мықты да. Қаны тұқымына байланысты бағалар да солай қояды. Сонда жақсы ойнайды олар, иә? Жақсы. Қалай сонда? Сәтті тоқтап. Пружинка мынандай болады, аяқ басып тұрады. Сосын айналып-айналып дауыс шығарып тұрады. Иә, көріңіздер көрермендер. Кептелерінде әлемі бар, өздеріне жараса ерекшеліктеріне байланысты бағаларда бүгінгі базарда солай. Мына бір 30 мың теңге данасы бұл тұқымына байланысты бағаланып отыр екен. Бұл басқа кептелерден қарағанда ерекше ойнайды, ойын түрін көрсетеді деп жатыр. Рахмет ақпаратыңызға. Кептелер, тағы бір кептелер тұқымын көрсетеміз. Жаңа айтқандай, әр кептелер әр түрлі, бір-біріне ұқсамай жатыр базардағы. Әр кептер өзінің ерекшелігімен бағаланып жатыр. Иә, мына бір кептер бағанаға түсірген кептерлерден басқаша. Бұның пародасы қандай тұқымы? Әр түрлі ғой. Мына шетінен айта берсеңіз. Гриби, белый тұрасы, красный. Оның жаңа тұмсығы ұзындау екен де басқа кептелерден. Пародасы деп. Пародасы сонда мыналар қандай парода дейді? Келім алады. Пародасы білмедім мен оны. Былайша. Былайша бағыватырық та. Былайша аттары белый, красный, кесі. Бағалар қанша деп отырсыз бұларды? Бағалар мынау ойына байланысты, шуына байланысты. Мына бірінші тұрған. Бұл қарымен 2 мың теңге. Пары мен 2 мыңнан сам ойын. Атсам. Ана қызылды дейді. Қызылдың өзі 2 мың тұрады. Данасы. Қамшыны өзі 2 мың тұрады. Осы мынау мойны қысылып жатыр. Сайрап жатқан шығып жатыр. Мынау пары мен 2,5 болады. Мынау қатты ұшып жатыр. Мыналарда ұшып жатыр. Биікке ұшады ма? Биікке ұшады. Биікке ұшатындар. Қанша дедіңіз бағасын? Биікке ұшады. 2 мың. 2 мың теңге. Короче, пары мен аса 2,5 бірім. Пары мен 1 мың теңге дейсіз. Иә, 1 мың теңгеден бұл шығу дейдері бар. Мысалы тамшы деп ойлайсыз.
Міне көрермендер өздеріңіз көргендей, ұшу биіктігіне қарайды екен кептердің пародасы. Пародасына қарап сұрасыз, әтіл, ондай чүптүкші бейлерді, өлгенде 40-50 мың ғой. Иә, жаңа сұрадық оларды. Иә, болады. Шырамайсың, тетінші сайсың ғой. Иә. Мыналарды шырап, мына. Яқта да тұрып неше тұрсың. Кім егіз? Мына егіз. Сіз бе? Қанша де басып бар? 5 жыл. Данасы, иә? Я бауға бір үшін сақ қой жанағаны. 5 теңгеден көрермендер. Жа, екеуін берсең сен болмаған сау. Мен. Қалайсыңдар? Данасы 5 теңгеден сатылып жатыр ағайындар. Мына бір кептер түрлерін көрейік қазір. Парадасы қандай дедіңіз? Пепе не дейді ұлым? Стекляни дейді, ұл жолты мрамор, стекляни. Стекляни жолты мрамор деп айтылады деген пародалары, бағалары 2000 теңгеден данасы. Бұның еркек ұрғасына бағасы ерекшелік бола ма, болмай ма, бірдей ма бағасы? Жобасы бірдей. Иә, бағасы бірдей екен жұбы. Еркегі ұрғасы бағасы бірге бағаланады. Данасы 2000 теңгеден. Бұның ерекшелігі қалай баса кептерді? Ойын көрсете ма, ұшу жағынан ба? Ұшу жағынан да ойын жағынан да бар. Ойнайды ғой негізі? Иә, бар. Неге бұларда ойын көрсете деген және жылдам қашықтықта ұшады дейді иесі. Бірақ әр кептер өзінің ұшу жылдамдығына байланысты бағасы да жоғарылана беретін айтып жатыр. Кептер бағатын ағайындар. Мынау да сіздікі ма? Бұны қаншеде басып бағасың? Осы да болады. Бұл да 2000 теңгеден, иә? Жоқ, бұлар 3000 4000 сондай ғой. Қара құйрықтар бар. Қара құйрық, тағы қандай парадалар бар? Белыйлар бар, красный песіктер бар. Иә. Оларда 2000-нан қанша? 4000 теңгеге дейін ғой, данасы. Иә. Міне. Рахмет. Тағы бір кептер түрін көрдік. Түсі қара, түсі ерекше кептелер екен. Қазір сұраймыз бағасын. Денесі ірілеу екен мына кептердің ерекшелігі. Қазір пародасы қандай? Американ. Мына ортадағы, иә? Міне американ дейді пародасын, тұқымын. Қанша деп отырсыз бағасы? 2000 теңге. Мына арзанындағы? 5000. Ол 5000 теңге. Ақбас қой, иә? Міне ақбас кептер 5000 теңге. Мынау? Мынандайлар 3000 ғой, красный мрамор. Иә, қызыл мраморный түсті 3000 теңге дейді данасы. Бұлардың ерекшелігі түсінде ма, әлде ойын көрсетуінде ма? Ойында, иә? Рахмет. Мінекей тағы бір кептер түрлерін тағы түсіріп кетейік. Бағалары да бұлардың әртүрлі. Қайда тұрсыз қазір? Біреуі ма? Мына пародасы қандай жаңағы? Сарының? Парада жол тегі ғой. Мына ағайындар бірінші тұрған сар деп айтылады. Бағасы қанша ғой? Бағасы 15 мың. Бағасы 15 мың теңге. Данасы не пармен? Данасы 15 мың. Иә, данасы 15 мың. Ақшалқар да 15 мың. Ақшалқар. Міне ар жақта тұрған 10 еркек. Иә, еркек ақшалқар. Қанша дедіңіз бағасы? 15 мың теңге. 15 мың теңге дедім. Мына күйеуімнің шалқар 10 мың теңге. Күйеуімнің шалқар 10 мың теңге данасы. Мына белгілер 5 мың теңге. Белгілер 5 мың теңгеден данасы. Қорғаншы олар. Мына қара да 10 мың теңге. Иә, мінекей ағайындар, бұлардың аяқтарында қанат бар екен. Көріп тұрғаныңыздай, соның бастарында ұзын шубылары бар. Иә, шубылары бар екен міне. Көріністері ерекше. Және бұның басқа ерекшеліктері қандай? Ұшу жағынан ба? Ойнау. Ұшпайды, болар волияда далаға шығып кеп жүрген кептер.
Мен кептеп кулмайм. Болады жүрген кептеп. Я, мен эки килечишни эмес. Я. Булар жаңада далада багы аңгайлы, колайлы, бирок оюн көрсөтө алмайды булар, э? Ол оюн, оюнду айта алмайм булар. Я, оюн ойнайтын кептелердин түрлөрү бөлөк бола деген. Я. Булардын да ерекшеси бул көчөдө багыга жаңадай айналып келип үйгө конады го. Я. Я. Жане олун ерекшелиги түрлөрүндө, түстөрүндө. Я, я, түрүндө. Сосун тумсугунда. Тумсугунда. Мынеки рахмет акпаратыңызга. Көрөрмөндөр үчүн баарлыгы да. Саудаңыз болсун. Бүлөк корго камалган кептерди де бизди көргүмүздү көз тартып тур. Бондан сүрүүгө келдик. Бунда сурайык. Бул агайлар көрмөй эмес, бул кептер базар аптанын ар жексенбисинде жумуш жасайды. Кептер базар Түркістан қаласындағы Қызылорда тас жол бойында аптанын ар жексенбисинде базар есігі ар қашан халық үшін, ел үшін ашық агайлар. Сонымен қатарына түсірілімді бастаймыз. Бұның пародасы қандай? Пакистан. Пакистанский порода деп айтып жатыр иесі. Бағасы 3000 теңгеден дейді. Данасы 3000 теңгеден. Пармен қанша? 3000 теңге. Пармен 3000 теңге ғой. Міне кешіресіздер. Пармен 3000 теңгеден. Кеше қайтып келді. Міне, рахмет, саудаңыз болсын. Е, пармен алдым. Ерекше кептерлерді түсіріп жүрейік. Бағасы 30 000 теңге, 15 000 теңгені көрсетіп тұр. Мына мраморный деген кептер 30 000 теңге екен данасы. Мына бір сары 15 000 теңгеден дейді. Американка дейді. Сары қандай дедіңіз? Американка. 15 000 теңгеден. Сары мен 15. Жубай. Қанша деп отырсыз кептер? 10 000 ғой. Пармен ба, данасы ма? Жоқ, пар емес. Иә, пар болмайды ғой, қарамен. Иә, қарамен ақ, данасы 10 000 теңгеден, иә. Пародасы қандай ақтың? Ақтың пародасы қандай? Белый деп айтылады ғой, басқа. Мынау қара? Қара, иә, жук. Жук деп айтылады ғой. 10 000 теңгеден, иә, данасы. Иә. Данасы 10 000 теңгеден. Бұның ерекшелігі қандай басқа кептерлерден? Енді бұл старый породный ғой, жаңағы. Иә. Тұқымына байланысты көрінісінде ойнайды ғой бұл, е, негізі ерекше ойнайды. Түсірсең ойнайды. Иә, мынау қара. Қара декоративный. Декоративный бақтағы кептерлердің бірі дейді. Данасы 10 000 теңгеден. Рахмет ақпаратыңызға. Келесі кептерлер тұқымы қарабас деп айтып жатыр. Барлығы сондай ма арасында? Жоқ, арасында. Қара басы мынау ғой, бас қара. Иә, бас қара. Бұл қанша деп отырсың? Пармен ба? Иә, пармен, жұбымен 10 000 теңге дейді қара бас кептерлері мінде. Мынау астындағы жанында сизилер ғой. Сизи? Пармен қанша болар жұбымен? 6 000 теңге жұбымен. Үлкені 500 берді. Мінекей сауда жүріп жатыр кептер базарда. Қаншаны сатып отырсың? Екеуін қанша сатып отырсың? Екеуін 500 теңге берді, ала салды. Мына екеуі 500 теңгеге бүгін көтерме алған. Таза кептер бұл. Мен аптатып жатқан жоқ, құртып жатырмын. Кептер, тағы бір кептер түсіреміз. Ерекше кептер, аяғында қанаты бар, басында жалбыраған шашы бар. Мына сары деп айтыламыз ба, қоңыр деп айтамыз? Сары ма? Қоңыр. Доқшуй дейсіз ба? Бағасы қанша деп? 15 000. Бағасы 15 000 теңгеден міне. Келісім бағасы бар. Рахмет.
Мунеги дөңгөлөк тордун ичиндеги кептерлер данасы 5 теңгеден кое. Данасы 5 теңгеден дейт. Бул кептерлерде бири-бирине окшомайт, ар кайсы ар түрлүү. Мына эрекчелиги башында, аягында мына көргөндөй. Батинский деп айтылады екен, пародас. Бұл батинскийлерде әртүрлі бағасы әртүрлі болады екен. 5 теңге, 1000 теңге, 2000, 5000 кетерле береді. Оның ойына қарай бір тұқымның бір тұқымды кептерлер әртүрлі ойын көрсетеді, соған қарай бағаларды жоғарылай берген көрінеді. Мына есі айтуы бойынша мына қазір қанша 1.5 теңге? 1.5 теңге бағаланып тұр. Аяғыда таза қызылай. Мен бір нәрсе сұрайын деп кептер туралы. Кептердин эркек ургасы экенин калай аныктайбыз мисалы адамдар? Калай аныктаганда денесине карап бөлүнөт. Санк берип денеси жиңишке кирет, сосын моюн устаса моюну жиңишке болот. Моюн устап, ия? Мисалга саместе. Ия, көрсөтүпсүз. Моюн устап көрөт булай. Моюн устап көрөт, моюну калыңдоо болот булардын. Аз ургаш самктарды сасаң жиңишкелүү болот. Мине көрөрмөндөр эркек ургасын аныктоо үчүн көбүнесе моюн устайт экен мунун. Ургашлардын мойну жиңишке келеди, эркектердики жуан келеди, э? Жуан. Башка аныктоо жолдору барбы одан башка? Башка аныктоо жолдору булар кандай курулдайт, самкындаган кезде курулдап кулайт, тукумга кулайт, парласкысы келсе тукумга болуп курулдап бир бирин кууган кезде билинет. Денесине карай денеси жуандоо болот, самкер жиңишке келет денелер. Мине көрөрмөндөр, эркек ургашын ажыратуудун бир тасилдери. Рахмет акпаратыңызга. Kaç aldın mı? Tegin. Satıp aldın mı? Üç yerden verdin mi? Hani ustav aldın mı? Evet, üç yerden verdim. Ustav aldın mı? Verdim mi? Verdim. Mi? Tegin yaptım da koşutmuş. Paradasın mı isim bakalım? Ya, sizi. Sizi? Sizi mi? Sizi. Şimdi olsun diye baldarga da tegin beri bir etin ağalarımız, akkongun ağalarımızı tabla deyip. Tokçu bir samiz. Samkısı var. Klas değil. Demek ki kuyruk жай акын кептерлер де бар экен кажы. Таус. Таус кептер эмес мында? Таус кептер. Багасы канча болду мун? 1000 теңге. 1000 теңге. Багасы 1000 теңгеден дейт. Мунун да бир эрекчелиги көрүңүздөр. Таус кептери куйругун жайып жатат. Бар Эсе күчтө кайтып берип тегин. Аз 5 алып кеттик. Ол да сатып алып. Мен сала бол. Ол да сатып алып. Бүгүнкү базарда кептелер менен катар мына сувенирлер да сатылып жатып. Данасы 2000 теңгеден. Мына көрөрмөндөр, биз Түркістан қаласындағы кептер базары туралы аз да болса да сіздерге мәлімет бердік. Біздің арадан алыстамаңыздар, біз сіздер үшін әрқашан да қызмет жасай беретін боламыз. Сіздермен қоштаспаймыз. Еліміз аман, халқымыз тыныш болсын. Бізбен бірге болыңыздар.